Кинодағы Адамас персонажы ол шын өмірде отличник, мысалы ше, білімді, ақылды. Қалай айтсам болады? Шын өмірде менің атым Алихан. Ужас кино бар ғой. Андай қорыққаным сол қиын болды. Кинодағы Ерназар көзбен көрмеген нәрсеге көп сене бермейді. Ал өмірде сенуге болады, бастан өтетін жағдай ғой. Мысалы, кинода мен оң аяқтан кеткем жоғалды да, және біз съемкадан біткеннен кейін оң жақ тапочкам жоғалды. Жоқ, ондай болған жоқ. Вообще болған жоқ. Өйткені бұл киноны елес қылып түсіргіміз келді да. Алихан, короче, қателескен кезде деп ойлаймын. 2. Алихан. Күлме, қайтадан. Қарамай отырсың, қарамай отыр, секіріп кетті, секіреді саған. 1, 2. Давай, серьезно, кет. Ерназар деп ойлаймын. Адамастың шлепкісі кетіп қалған кезде күлдік па дейді. Қаққа кетіп қалды шлепкісі? Ағып кетті ғой, сосын таппай қалдық. Және сол кезде Алихан отқа түкіргенім бар деп айта береді да. Алихан, не болды саған? Білмеймін. Алихан, не болды саған? Білмеймін. Соңғы рет отқа түкіргенім бар. Алихан, не болды саған? Білмеймін. Соңғы рет отқа түкіргенім бар. Кеттік. Алихан, не болды саған? Білмеймін. Соңғы рет отқа түкіргенім есімде. Бірақ ай, басқа нәрсе айтып кеттім. Отқа түкіргенім. Подписаться етіп, комментарий жазып отырыңыздар. Киномызды көріңіздер. Подписаться еткенде колокольчикті басып қойыңыздар. Сол кезде біз түсірген новый видеолар сіздерге сообщение болып қалатын болады.